Қазақстан Кувейтпен қарым-қатынасты одан әрі дамытуға мүдделі. Мұны мемлекет басшысы атап өтті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Жиддада Орталық Азия шығанақтағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесінің бірінші саммиті аясында Кувейттің тақ мұрагері шейх Мешаль Әл Ахмед Әл Джабер Әс-Сабахпен кездесті. Тараптар сауда экономика және инвестиция саласындағы Қазақ Кувейт ынтымақтастығының дамуы талқылады. Тақ мұрагері шейх Мешаль Әл Ахмед Әл Джабер Әс-Сабах Астана мен Әл Кувейт арасындағы достық және өзара тиімді қарым-қатынасты одан әрі нығайтуға дайын екенін атап өтіп, сауда экономикалық инвестициялық туристік салалардағы ынтымақтастықты дамыту үшін зор әлеует барын жеткізді.